Қайырлы кеш, қадірменді көрермен қауым. Эфирде әр отбасының қызық қуанышына ортақ болып, шын жүректен шыққан ақжарма тілектеріңізді жеткізуге асығатын сазды сәлем, Бурабаев ендері құттықтау бағдарламасы өз жұмысын бастайды. Құрметті телекөрермендер, сіздердің ақжарма тілектеріңізді жеткізетін мен Балауса Жақсыбай және менің әріптесім Альмира Сатыбаева. Добрый вечер, уважаемые телезрители! В эфире музыкально-поздравительная программа «Сазды сәлем» Бурабаева ендері. Обратившись к нам, вы можете поздравить своих родных и близких, подав заявку по адресу город Кокшетау, улица Куйбышева, 19. Ну а мы начинаем наш сегодняшний марафон поздравлений. От всей души вас поздравляем, примите наши пожелания. Пусть люди, что вас окружают, любовь вам дарят и внимание. Здоровье крепким будет пусть, а счастье чаще в дверь стучится. Пусть стороной обходит грусть, пускай мечта осуществится. Чудесным будет настроение, совершение ярких вам побед. Благополучия, везения и жизни долгих, долгих лет. Әр адам өмірге келген сайын аспанда бір жарық жұлдыз пайда болады дейді халық даналығы. Сол жарық жұлдыздың жануына себепкер болып дәл осы күні төл мерекелерін тойлап жатқан барша туған күн иелерін шын жүректен құттықтаймыз. Бүгінгі туған күн иелерінің құрметіне әсем ән жолдаймыз. Қабыл алыңыздар. Жоғар, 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 қолдарымыз жаса. Бірге бұлты бұлтсыз тым нөкетім арайлы ұясын сағынып күн батып барады сені таба алмай жанады оттай сағынышым мұң толы жанарым мен қайтып барамын бір күні ғайыптан тіл қаттың Тіл қаттың да қанды тулаттың Бірге шырқ қайық, кеттік Толысыған ай жаңа туды Сен мен үшін жар қанатыңды Маған қарай жай қанатыңды Талғатсыз күн түн адылады Жүрек аңсайды сағынады Жылай алмай жай ауырады Менің жүрегім Бақыттан бас айналып Армандар жалғасты Көктем жаз алмасты Неге ұшамай менен жай-жай қала бердің Өзіңді жоғалттым Өзіңді қар басты Барады түрл ойдан қайнап әш Бос емес ұялы байланыз Қош жүректеріңіз Толысыған ай жаңа туды Сен мен үшін жар қара түнді Маған қарай жай қанатыңды Талғатсыз күн түн адылады Жүрек аңсайды сағынады Жылай алмай жай ауырады Менің жүрегім Менің жүрегім Керемет! Хай, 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 хо! Қанды тулаттың Ал кет кәне Толысыған ай жаңа туды Сен мен үшін жар қара түнді Маған қарай жай қанатыңды Талғатсыз күн түн адылады Жүрек аңсайды сағынады Жылай алмай жай ауырады Менің жүрегім Менің жүрегім
жетеді сәбидің ыңғасына толысады, ақылы тұлғасыды. Тіл көзден аман болып жүре берсін, әлақ өрлеп шығады шың басына. Бұл өмірде дүниеге сәбидің келуінен артық бақыт жоқ шығар. Ата-ананың көз қуанышы болып көңілді көкке өрлеткен бүгінгі нәрестелер ертеңгі кемел келешектің тұтқасы. Дәл қазір облыстық перинаталдық орталықтың мамандары бізбен тікелей байланысқа шығып отыр. Сәлеметсіз бе, Әсел Асылбекқызы, біз сізді тыңдап тұрмыз. Бүгін қанша сәби дүние есігін ашты? Сәлеметсіздер ме? Алдыңғы тәулікте перинаталдық орталықта 9 сәби дүниеге келді. 6 қыз бала, 3 ер бала. Ата-аналардың қуаныштары құтты болсын. Дүниеге шыр етіп келген сәбилер келешекке қырандай алғыр, сұңқардай өр, арыстандай айбатты, жолбарыстай қайратты, қасқырдай өжет болып өсіп, елінің арқа сүйер еңсесі биік азаматтары болсын деп тілейміз. Асель Асылбековна, мы благодарим за такую приятную новость. Уважаемые родители, примите поздравления от телеканала «Кокше» с прекрасным событием – рождением ребенка. Ему мы желаем расти умным и здоровым, чтобы всегда радовал родителей. Пусть в жизни его ждет все самое доброе и прекрасное, чем богата наша планета. Молодым родителям мы также пожелаем здоровья, много сил и терпения, чтобы вы могли дарить малышу любовь и нежность, не унывая от временных трудностей. Дети дарят счастье своим звонким смехом, радуют первой улыбкой и первым шагом. Совершают много таких простых и таких удивительных открытий и делают вашу жизнь по-настоящему счастливой. Жанарымда жасыр алмам, жен жанашым нұрбан.
Ты в армии сейчас, чтобы защищать отчизну, чтобы мужественным быть и развивать харизму. Вернешься лучшим ты и самым сильным, смелым, надежным самым, а также и умелым. Жердің аман тұрғандығы намысқой ер азаматтардың арқасы деп Мұхтар Шахандов айтқандай, елім жерім деп жүректер соғатын рухты сарбаздардың арқасында туымыз көкте желбіреуде. Ендеше келесі кезекте армия намысты ту етіп жүрген айбынды сарбаздардың сәлеміне береміз. Көкшетау қаласының 55-10 әскери бөлімінің сарбаздары өздерінің ата-аналарына, туған-туыстарына, жора жолдастарына жалынды сәлем жолдайды. Мен қатардағы Айвакинов Еркебан Байзжанұлы, Көкшетау қаласындағы 55-10 әскери бөлімінде өз отан ауылындағы борышымды өтеп жатырмын. Осы сәтті пайдалана отырып, Алматы облысы Ұйғыр ауданының Түбеуа ауылындағы бауырларыма, туған-туысқандарыма, ата-аналарыма сәлем жолдаймын. Бізде сарбаздардың құттықтауына қосыла отырып, олардың құрметіне мына бір әсем әнді жолдаймыз. Қабыл алыңыздар. Аманғали, are you really going to stay in this village leaving me? Where's the love for me? Аманғали, сен шынымен де осы ауылда қаласың ба? Мені тастап? Сүйем дегенің қайда? Por favor, adiós, amigo. No era más que se olvide de mi número de... Қыздар, қыздар, еліктердіңдер, еліктегенім, желіктердіңдер, еліктегенім, әттең аяқ.
Сазды сәлем Бурабаев ендер бағдарламасы туған туыстар мен ет жақындарының арасында алтын көпір орнатуға қашанда дайын. Сондықтан да отбасыларыңызда болып жатқан кез келген қуанышты бізбен бірге бөлісуді ұмытпаңыздар. Алыстағы жақындарға жолданған ізгі ниеттеріңізді өздеріңізге асқан ілтипатпен жеткізуге біз қашанда дайынбыз. Эфирде келесі жүздескенше аман сау болыңыздар. Вот и подошла к концу наша музыкально-поздравительная программа «Сазды сәлем Бурабаев ендері». Мы с вами не прощаемся, а говорим до новых встреч. Ее ведущий я, Альмира Стыбаева, и моя соведущая Балуса Жаксыбай.